Құдай қаласа өзім пістім деген уақытта жекпе-жекке жаңағыдай чемпиондық жекпе-жекке шыққым келеді. Қарсыласың көрген шығарсың Жапониялық, иә? Жанкүйер болып қайттым. Олар финалда Асланбекпен шықты ма? Иә. Асланбек жеңді ғой, иә? Иә, Асланбекке жеңді. Ер жігіт ретінде мойындаймын, иә, бардым, ұтылдым. Енді сендердің еселеріңді Геннадий Головкин қайтарды. Мүмкіндік болса 10 салмақтың 10 үшінші алтын болса, онда тұрған ештеңе жоқ деп ойлаймын. Қаншалықты пайда табуға болады? Енді пайданың көзі сол жерде сияқты. Әрине, әр жекпе-жекке сыйақы бар, алдын ала келісіледі ол сома, бірақ ешкімге айтуға болмайды. Армысыздар, сіздер Асыл Тас ТВ YouTube арнасын тамашалап отырсыздар. Бүгін бізде қонақта белгілі боксшы. Қазіргі таңда кәсіби бокста жүрген, еліміздің намысын абыроймен қорғап, осы жақында ғана көк туымызды желбіретіп қайтқан, ақштан енді ғана оралған түрі Абылайхан Жүсіпов. Қош келдің. Ассаламу алейкум. Абылайхан Жүсіпов әуесқой бокста 3 мәрте әлем чемпионатында қола жүлде алған. Енді мен қателеспесем, бізде мұндай статистикаға сүйенсек 3 боксшы бар. 3 медаль алған. Бұл Болат Жұмаділов, Серік Сәпиев және өзім. Мүмкін тағы біреу бар шығар, бірақ мен білмеймін. Иә, ол да бір жақсы жетістік. Енді Абылай, бастасақ сұхбатымызды, жалпы көңіл күй қалай? Қазір мүлде сенде енді бәрі бірден өзгеріп кетті ғой. Олимпиада аяқталғаннан кейін енді сені көбі әуесқойда қалады деп ойлады. Әлде енді жасың кеп тұр ғой әуесқойда. Бірақ кәсіпқойға кетіп қалдың. Не себепті? Не себепті осындай бір шешім шығардың түбегейлі? Команда капитан сияқты едің. Жалпы бұл шешімге олимпиаданың алдында келген болатынмын. Боксың бір жақсы әрі қарай жалғасы бар да. Мысалы күрес, басқа спорттарды алсаңыз, күрестен кейін әрі қарай кәсіпқой түрдегі несі жоқ та, дамымайды да әрі қарай. Тек қана олимпиада сонымен бітеді. Ал бокста бір жақсысы әрі қарай кәсіпқой боксқа ауысып, одан да үлкен-үлкен шыңдарды бағындыруға болады. Сол қызықтырды негізі. Көптеген ағаларымыз оған қоса кәсіпқой боксқа ауысты. Мысалы Геннадий Геннадьевич ағамызды қарап үлгі тұтып, жаңағындай соңғы жылдары Жәнібек Әлімханұлы сияқты, Батыр Жүкембаев сияқты үлкен ағаларымыздың сол кәсіпқой боксқа ауысуы түрткі болды деп ойлаймын негізі ішімнен өзім. Енді қазір баршамыз білеміз, әуесқой бокс, кәсіпқой бокс бірге алып жүруге болады. Көптеген боксшылар әуесқойға да шығып жүр, кәсіпқойда да жақсы жетістіктерге жетіп жүр мысалға. Бахадыр Жалолов та лайық, Дусматов та лайық дегендей. Шахрам Гясіп өткенде бір келіп қайтты. Бірақ байқайсың ба, сол соңғы әлем чемпионатын алсақ, сол кәсіпқойдағылар келіп, әуесқойда жеңіліс тапты барлық боксшылар. Шамамен барлығы. Біздің құрамада да болды ондай. Не себепті? Жалпы бұл жерде факторлар өте көп негізі. Көп көрермендер, бокстан хабар жоқ адамдар біле қоймайды да. Бірақ бұл жерде факторлар көп. Мысалы, олар кәсіпқой бокста, басқа салмақта боксаса, мында келіп, олар өз салмақтарынан көп салмаққа боксаса. Мысалы, Бек Нұрмағамбетті алатын болсақ, ол кәсіпқой бокста, мысалы, 76 кг салмақ дәрежесінде бокстаса, әуесқой боксқа келіп, ол 86 кг дәрежесінде боксасты. 10 кг салмақ дәрежесі өте қатты рөл ойнайды деп ойлаймын өз басым. Бұл бірінші фактор. Және одан бөлек тағы да факторлар бар. Мысалы, әуесқой бокста жарыс өткізбегендік, мысалы, 12 раунд пен 3 раундтың айырмашылығы дегендей. Өз ойым солай негізі. Қолғапта да бар, иә? Қолғапта да бар негізі, иә. Бірақ қазір соңғы кездері әуесқой бокстың қолғабы жай жайдан кәсіпқой боксқа ұқсап келе жатыр. Қазір тейп киеді, тейп орайды жаңағындай, одан бөлек қазір қолғаптар ауысты. Сол себепті жақын арада соған келеді деп ойлаймын мен де. Кеше ғана Елорда кубогы аяқталды. Бардыңдар ма? Иә, бардым. Қарсыласың көрген шығарсың Жапониялық, иә? Жалпы иә, барып әуесқойдағы соңғы не ғой енді пока. Иә, иә. Сонымен кездесті, иә? Иә. Одан кейін жекпе-жек болған жоқ қой әуесқойда. Жалпы барып жігіттерге қолдау көрсету үшін бардым негізі. Өзіміздің ұлттық құрамадағы Қайрат ағайдың, Қайрат Сажановтың қол астындағы жігіттерге қолдау көрсетіп барып көріп, жанкүйер болып қайттым. Олар финалда Асланбекпен шықты ма? Кім шықты? Иә. Асланбек жеңілді ғой. Иә, Асланбекке жеңілді. Жеңілді. Финалда. Енді сол әлем чемпионатында үшінші рет қола беруді, өзі үш рет барып, үш ретте де жүлде алдың. Жапониялықтардың екі алтын алып кетті мысалы күтпеген жерден. Ол лайықталды ма, олар қалай болды? Енді шыны керек Сабырхан Махмұттың қарсыласы Сабырханды түгел бір зерттеп тастағандай көрінді. Мүлде бір ашылған жоқ, мүмкіндік берген жоқ Сабырханға. Сенің
Boyunda karasak, bu jürde bir suraklar var sıyaktı. Bir katta bir basınlık ben de otkan yok mısalga. Kalay. Şimdi hazır sette eşliğe de aytalmayım. Jankörler özleri kurdu. Jalpa boks bolgan son her türlü zattar boladı o negizi. Al bay karasan Japon boksçısı Alim Çimeratında 5 jekpe-jek ötkisi 5 eunde de janagınday protest berildi. 5 eunde de bırak karalmadı ol protestler. Sol ülken surak tudurat. Al bay ökpem jok. Jalpa osu Avespoy boksın tarihinde 2 ret protest karadı da. Біреу Ломаченко, біреу Сенке, бір әлем чемпионатында. Бой кейін қайтадан өзгерту енгізіліп, жеңіс саған берген. Ол сен екінші рет барған әлем чемпионатында қойды ма? Жоқ, бірінші әлем чемпионатында Гамбургте 2017 жылы. Екі ақ рет түсету енгізілген, біз білетін. Өйткені Ломаченко да сондай болды, және сен де одан кейін білмеймін, осы кейін кезде болмаса, аса байқай қойған жоқпын. Енді сендердің еселеріңді Геннадий Головкин қайтарды. Кәс қойды. Жапон боксшысын құлатты, Мұрат ана, олимпиада чемпионы. Елорда кубогын енді көрдім. Не түйдіңдер? Бүкіл жүлде Қазақстанға өтіп кетті деген бір сындар айтылып жатты. Бәрін неге бере салдық, бөліп беру керек еді ғой деген сияқты. Осыған өз ойым. Барлық жүлде емес, 10 салмақтың 11-і алынды. Жігіттер өте мықты. Оған қоса басқа елдің боксшылары бір-бір жігіттен алып келсе, бір салмақта біздің боксшылар ұлттық құрама 3-4 жігіттен қосты. Сол себепті осы да өзінің рөлін ойнады деп ойлаймын. Оған қоса жігіттердің бәрі мықты, әлем чемпионатынан кейін бәрі жас, жаңағыдай өзіне сенімділік жинаған боксшылар. Өз басым өте қуаныштымын. Мүмкіндік болса 10 салмақтың 10 үшінде алтын болса, онда тұрған ештеңе жоқ деп ойлаймын. Ақшыға бардың, қазір демалысқа келдің. Қалай екен жалпы? Тез бейімделе алдыңдар ма? Бір қарасақ, Канеломен бірге жүрдіңдер. Канеломен бір байланыс бар сияқты сендердің осы нелерің, промоушендерің жүрген. Иә, Америка құрама штаттарына бардық. Өзімізге ұнады. Климат жағы қатты қиындық тудырған жоқ. Тез үйрендік. Жас болғаннан кейін ба тез бейімделіп кеттік. Жалпы Канеломен залына барып, сонымен бірге тренировка жасадық. Көрдік спаррингтерін. Біздің боксшымыз Айдос Ербосынұлы Каналамен спарринг өткізді. Соңғы жекпе-жегін алдында көмектесіп жаңағындай. Жалпы өзіме құрама штаттар ұнады, жақсы екен. Бокс жағынан, өзім боксшы болғаннан кейін, әсіресе кәсіпқой боксқа ауысқаннан кейін, кәсіпқой боксының түрі ол жақта мүлде бөлек екен, соған көзім жетті. Жекпе-жектен тез-тез аяқтап тастадыңдар, өткенде. Бірінші раундта ма? Менің бірінші раундта бітті. Өзің енді әуесқой бокста да ара тұра бір соққыларын дөп тиіп, қарсыласты құлатып, сұлатып түсірген кездерің бар. Жалпы соққының өзі бір зілі бар сияқты. Мысалы енді әуесқойда біз көп боксшылардан байқай бермейміз ғой, бірақ сенің бір соққыларыңда күш бар сияқты бір кәдімгі. Кәсіпқойға арналған келісесің ба соны? Жалпы көп адамдар солай айтады негізі. Жалпы боксшылар болсын, ағаларымыз болсын, өзінің стилін кішкене соған жақын деп панчер дейді ғой. Панчерге жақын деп айтады. Бірақ өз басым білмеймін, негізі көбінесе соққын бәрі жаңағы жаттығуда қандай соққыны қандай соққа жұмыс жасайсың, сол соққы шығады ғой. Жалпы бұл өзім әуесқой бокста ұрған соққыларым, аға бапкерлерім арқасында деп ойлаймын. Солардың қойған тактикасы және де жаттығуда алдын ала жасалған соққылар. Соның арқасында қарсыластарды нокдаунға жіберіп отырдым. Енді олимпиадаға қайтып оралғымыз келмейді, дегенмен де олимпиадада жаңып кеткен сияқтысыңдар. Келісесіңдер ма? Жоқ, келіспеймін. Жанатындай ол жерде жас жігіттер болған жоқ. Немесе көп дайындалып қойды деген сияқты әңгімелер болды. Жалпы былай қараған кезде карантиннен кейін көп өзгерістер болды. Ұлттық құрамада көп жарыстарға, сборларға бардық. Бірақ бұл жерде нақты әр боксшы өзінен кінәні іздеу керек деп ойлаймын. Бірақ сен мойныңда үлкен жүк болды. Мойындау керек. Мойындаймын, иә. Иә. Дәстүрді жалғастыру керек болды. Соның барлығы негізі әсер еткен сияқты. Жалпы психологиялық тұрғыдан әлде сен психологиялық тұрғыда өте мықтысың дәрежесі деп 69 кг салмақ дәрежесі қатты жүк алған жоқпын мойныма негізі жалпы. Бірақ олимпиадаға бара жатқаннан кейін жүк болды. Бірақ 69 кг салмақ дәрежесі деген емес. Бару керек, жеңу керек деген болды. Жүк болды әрине. Тағы бір рекорд саған тиесілі, ең жас сен ғой олимпиадаға барған боксшылар арасында. Қазақстан республикасынан, иә.
сол кезде қалай қандай әсерде болдың? Мүмкін топ жарып кетуге бір мүмкіндіктер болды ма? Өз салмағында бармадың бірақ, а? 60 Мерей Ақшалов аяғы кетіп қалды. Иә. Содан саған бұйырды сол салмақ. Мен иә, жастар арасынан ересектерге ауыстым. Ол кезде Мырзағали Құланұлы бас бапкер, сол кісі таңдап алған болатын. Ол кезде 64 кг салмақ дәрежесінде көптеген мықты боксшылар болды. Самат Башенов, Алмазбек Әлібеков, Ғани Жайлауов деген боксшылар. Солармен бірге жүріп, жаңағы ағаларымыз ғой енді, былай айтқан кезде солармен бокста жүріп, Алла Тағаланың қалауымен бұйырған нәрсе деп ойлаймын. Жалпы әрине шанс болды ол жерде топ жаруға. Мырзағайдың апарғанда солай деп ойлаймын. Бір жағынан апарып жас боксшыны олимпиада не екенін көрсету, келесі олимпиадаға дайындау, ал екінші жағынан бұл да былай қарасаңыз бір рекорд болушы еді, мысалы 19 жасында деген сондай ой болды ма деген өзімде ой бар негізі. Тура сен секілді мысалға Нанкин олимпиадасын жеңіп өзбек боксшысы барды, Бектемір 10 жол болып кетті, күміс алды. Одан кейін де әйтеуір барлық жерде медаль алып жүрді, бірақ өткен жолы бір сүрінді. Сүрінгенде де өте қатты сүрінді. Енді түрлі-түрлі жағдай болады ғой, біреуге бұйырады, біреуге бұйырмайды дегендей. Бірақ үшінші рет енді олимпиадаға бару мүмкіндігі сенде сақтаулы ғой. Жалпы сүрінбейтін тұяқ жоқ дейді ғой негізі. Әсіресе бокс сияқты спорт түрінде өте қиын да. Әрқашан өзін бабында жүру керексің дегендей, бір соққы көп нәрсені шешіп кетеді. Оған былай қарасаңыз тарих сізге дәлел. Қаншама боксшылар ұтып келе жатып жеңіліп қалған. Ал олимпиадаға келетін болсақ, әлі мен екі циклға жасым жетеді, сондықтан әлі де кеш емес деп ойлаймын. Іште арман бар, мақсат бар, ары қарай бір алланың қолында, қолымыздан келгенше әрекет істейміз деп ойлаймын. Үш рет барған Біржан Жақып бар. Иә. Оның бір рекордымыз болады дейсің ба? Бірақ енді көп сындар айтылады, барлығы бір қиын болған жоқ па одан кейін? Мысалы енді бізде енді білесің ғой, бірден диван батырлары бар, бірден сынай кететіндер бар. Енді ауыр бір кезеңдер болды ғой шыны керек олимпиада оралғаннан кейін. Әлде қалай шықтың ол тығырықтан? Иә, әрине болды. Барлығы сын айтты. Ер жігіт ретінде мойындаймын. Иә, бардым, ұтылдым, сын айтты, ештеңе айтпадым, иә, мойындаймын. Бару керек еді, ұту керек еді, ол жағынан әңгіме жоқ. Бірақ адам болғаннан кейін сүріндік, иә. Әрине, эмоция жағынан қиын болды, бірақ Аллаға шүкір, оны да өте білдік. Ол да бір ауыр кезеңдер болды. Жақындарымыздың арқасында, достарымыздың арқасында шыға білдік деп ойлаймын. Ал сын жағынан келетін болсақ, дұрыс айтылғаннан кейін оған ешқандай претензиям жоқ мен. Егер дұрыс айтылмай жатасың, иә, өзіне жазып айтасың ғой, дұрыс емес сенікі деп, ал былай болса мен мойындаймын. Әлем чемпионатында үшінші орын алған кезде жақсы гонорар берді. Осы тарихта болмаған, иә. Не істедіңдер ол сияқыны? Жинап жатсыңдар ма, алдыңдар ма жалпы? Иә, берілді. Жалпы иә, расымен де жақсы сияқы болды. АИБА жағынан да, Кеңес Хамитов жағынан да, федерация жағынан өте жақсы қомақты ақша болды. Бірақ қазіргі сәтте нақты қайда жұмсағаным есімде жоқ. Қазіргі сәтте айта алмаймын. Ең көп енді алған сыйақың Нанкин олимпиадасынан ба әлде осы әлем чемпионатынан ба? Нанкинде қателеспесек 50 мың берген. Ол да бір үлкен бір не болды сол кездегі. Бұрын соң болмаған жасөспірімдер олимпиада чемпионатына 50 мың ақш долларын берді деп біз жаңалықтан оқыдық енді, рас па өтірік білмеймін, негіздемін де. Қызық болсын деп айтып отырмын да. Иә, иә, түсініп отырмын. Кеше мысалы бір ғана мысал, Елена Рыбакиная 1 миллиардқа жоқ теңге тапты ғой. Қаншама отбасы қазір баламызды осы тенниске берсек деп ойланып қалды да. Сондықтан да бұл сыйақының несі жоқ, мысалы айтып отырсаң, ол да бір мотивация шығар кейбір балаларға, иә. Боксқа барсақ бізде сондай таба аламыз деген сияқты. Сол себепті сұрақ қойып отырмыз да енді, айып етпе. Иә, жоқ, айып жоқ, әрине. Керісінше осы видеоны көріп біреу баласын боксқа берсе мен тек қана қуанамын ғой. Расымен де шын керек, түн жамылып тұр ғой. Қайда жібергенім есімде жоқ, нақты айта алмаймын. Нақты сол сумманы алып бір жерге құрттым немесе бір нәрсе алдым деп қазір дәл келтіріп айта алмаймын. Нанкиннің ақшасы болсын осы соңғы әлем чемпионатының ақшасы болсын. Бірақ алдың әйтеуір жақсы. Алдық, берілді, иә, толығымен берілді. Үй берілді, көлік алдың ғой, иә, бір жеңістіктерің үшін. Әкімдік тарапынан негізі осы бүкіл
әуесқой карьерасын? Жалпы, иә. Жалпы жағдайын жасай алдың ба дегенім ғой. Аллаға шүкір, өзіме, отбасыма жетіп жатыр. Андай қазір сәтте біреу бір нәрсе істемейді, біреу бір нәрсе істеп қойды деп ешкімге жалжақтым келмейді. Аллаға шүкір. Бәрі деген сияқты мен ойымша. Мандайыма жазылып жатқан, мандайыма жазылып жатқан мұның бәрі келіп жатыр жалпы. Шүкір. Енді кәсіп қойда қаншалықты пайда табуға болады? Енді пайданың көзі сол жерде сияқты. Қазір өзіңде бір айлыққа отырған шығарсыңдар. Бойдан алатын бір кішкене болса да сияқы бар ма әлде жоқ па қазір сендерде? Әрине, әр жекпе-жекке сияқы бар, алдын ала келісіледі ол сома, бірақ ешкімге айтуға болмайды. Жалпы кәсіпқой бокста әуесқойға қарағанда егер мықты боксшы болсаң, әрине гонорары мүлде бөлек. Қалай тез-тез жетуге болады чемпиондық бойға? Ұзақ жүріп алмай, жаңағы мешоктарды ұрып жүре бермей деген сияқты. Өйткені бізде кейбірінің 26 рекорды бар да, мысалы 26 жеңіс, бірақ ешқандай белдік алмаған. Жай екінші санаттағы белдіктер алған деген сияқты. Неше бойда бір жақсы неге баруға болады? Сенің қазіргі жетістігіңмен, әуесқойдағы жетістіктеріңді қарайды ғой барлығын. Әсер етеді ғой сәл пәл болса да. Ұзақ жүріп қалмайсыңдар ма? Барып алып қазір 15-20 бой өткізіп тұралап қалмайсыңдар ма? Сондай бір не жоқ па ой? Өз басым асыққым келмейді негізі. Жаңағындай кәсіпқой боксты көріп, жаңағы қолғаптарын көріп, бұл да негізі үлкен бір политический зат та. Кәсіпқой бокс деген, пояс ұту деген, мысалы қаншама боксшылар жүр ол жақта, мықты, расымен де мықты рейтингтары да бар, пояс алатын жағдайлары да бар, бірақ өкінішке орай ала алмай жатқан адамдар көп. Себебі бұл жерде көптеген нәрселер бар да, адамдар біле қоймайтын, тек боксшылар, менеджерлер білет, бапкерлер. Сол себепті өз басым асыққым келмейді, жай жерден пісіп, құдай қаласа өзім пістім деген уақытта жекпе-жекке, жаңағындай чемпиондық жекпе-жекке шыққым келеді. Сабақ жақсы оқыды дейді бір сұхбатыңда сенің. Беске оқыдың ба, төртке оқыдың ба? Мектепте ма? Иә. Мектепте беске оқыдым. Ол кезік не ғой енді, қайталана береді көбіне. Әлде боксшылар негізі көбі жақсы оқитын сияқты, иә? Көп жетістікке жеткен боксерлардың негізі миы жақсы істейді дейді. Сабақта озат болғандар бар дейді мысалы. Сапиев те жақсы оқыған сияқты мысалы, бір түріне қарасаңшы. Жалпы мектептегі білім... Қалай сен бокста жүріп, сабақ жақсы оқыдың дегенің ғой енді? Сол айта кететін нәрсе, иә. Мектептегі бағалар өмірге еш әсер жоқ деп ойлаймын мен өз басым. Иә, білім береді, ұстаздарға мың алғыс, әсіресе нөмір 5-ші Абай Құнанбаев атындағы мектеп гимназиясының ұстаздарына алғысымды білдіремін. Әрқашанда қолдап, көмектескендеріне. Иә, 9-шы сыныпқа дейін өзім оқыдым, жаңағындай сабақтан қалмай, өзіме ұнайды жалпы. 9-дан кейін қиындықтар болды, көп оқу жаттығу жиындары, одан бөлек жарыстар, өзіңіз білесіз, 2014 жылы мектеп бітіретін жылымыз, әлем чемпионаты болды, Азия чемпионаты болды, жастар арасында олимпиада ойындары болды, өте қиын болды. Бірақ дегенмен ұстаздардың арқасында, олардың қолдауларының арқасында әрқашанда хабарласып отыратынбыз. Үйге оқу жаттығу жиындарына жатқан кезде үй тапсырмасын беріп дегендей. Жалпы негізі өте қиын нәрсе ол екі жақты ұстап жүру деген. Сондықтан сол 2014 жылы өзіме түбегейлі шешім қабылдадым. Спорт немесе білім дегенге спорт таңдадым. Сол жасөспірімдер олимпиадасын жеңгеннен кейін грант берілді ма? Автомат түрде? Иә, берілді. Бірақ автомат түрде емес, өкінішке орай. Олимпиада ойындарына дейін бітіргенде өзімнің сүйікті, былай айтқан кезде, мамандығыма түскім келді. Бірақ өкінішке орай грант бермеді, бірақ содан кейін Аймағамбетов Ерқара Балқараевич деген Қарағанды экономикалық университетінің ректоры өзі шақырып, өзінің жеке грантын беріп, 4 жыл бойы сол кісінің қол астында оқып шықтым. Үйлендің. Үйленгеннен кейін бір жақсы әсер етеді ма боксқа? Үйлену жалпы. Негізі әр адамға әртүрлі әсер етеді деп өзім ойлаймын. Кері әсерін бермейді ма? Маған кері әсерін бермеді деп ойлаймын, Аллаға шүкір. Жақсы адам жолықты жолында. Қазіргі сәтте бір қызымыз бар. Өз басым өте қуаныштымын. Сол тойда бір тілек айтқан бір ірі денелі келген бір орыс жігітін көрдік. Кейін марқұм болып кетті, боксшы деді. Өздеріңді көп жазыңдар, әлеумет желіде жиі еске алып тұрасыңдар. Өзің бір бауырың әлем чемпионы жасөспірімдер арасында, иә, жастар арасында әлем чемпионы. Сабыржан ғой? Иә. Ақалық. Сабыржан Ақалық. Ол да көп салады, жеңісін сол жігітке арнады. Ол
Kim edi ol jigit? Бокшы ма әлде сол кылмыстык әлемде жүргөн жигит па? Ким ол? Я. Мында айта кететин нәрсе бар. Билмейм енді басқа облыстарда, енді қалаларда қалай екенін. Бізде Қарағандыда мысалы кішкене орталық солтүстікке жақын болғаннан кейін, жалпы көп ұлт өмір сүреді да. Орыстар, немістер, кәрістер жаңағындай және де біз бөлмейміз да. Аллаға шүкір кішкентай кезден бері сол араласып бірге өстік та, сол неде сол үшін достарымыз да әртүрлі да. Немістер бар, достарымыз, орыстар бар. Ол марқұм болып келген жігіттің аты Иван болатын. Өте жақын досым менің болған. Жалпы спорт арқасына танысып, әрі қарай өте жақын жолдас болып кеттік. Кезінде бірге бокстастық, бір-бірімізбен жаңағындай бір салмақта жүрдік дегендей. Бірақ тағдырын жазумен өте жақын жолдас болдық. Өте қатты араластық отбасымызбен дегендей. Ол жігіт боксер болды, ешқандай қылмыстық әлемге қатысы жоқ. Өкінішке орай бұл нәрсені жасаған адамдар толығымен жазаларын алған жоқ, және де бәрі де алған жоқ өкінішке орай. Тек қана бірақ адамды соттады, ал қалғандары өкінішке орай әлі күнге дейін бос жүр. Тағдыры Ермек Серіковке ұқсады. Тағдыры Ермек Серіковке ұқсағаны бір, екіншіден олар бір қаладан, және де үшіншіден бұл болған жер. Аралары 150 метр шығар ары кетсе. Тура екеуі ұқсас жағдай болды. Одан кейін тағы да көңіл құлазатын жағдай болды. Отбасыңдағы жағдай, бауырынан айырылдың. Ол да бір аяқ асты болған дүние ме? Негізі, иә, аяқ асты болды деп айта аламын. Себебі, бірақ мен өзім білмейтінмін. Себебі ол ұзақ жылдар бойы ауырды. Бірақ сол күні кететінін білмедім. Сол күні оқу-жаттығу жиындары аяқталды. Қалаға түстім, сіздер шақырдыңыздар қонаққа. Асылтастың премиясын ұтып, жаңағындай Дулат ағамызбен танысып, сол жерден шыққан кезде, әуежайға бара жатқан кезде маған хабарласып айтты, осылай-осылай деп. Сонымен үйге жеттік сол күні. Өкінішке орай, қуанышпен өте қатты бір ауыр соққы бір күнде болды. Дұрыс, иә, иманды болсын енді. Одан кейін енді бірден жарыстарға кеттің, сондай жағдай бола тұра. Қайтадан сбор басталды, әлем чемпионаты. Олимпиада болды ғой одан кейін? Иә, алда олимпиада болды. Алтай қалды ғой. Көп нәрсе негізі басынан бір өте шықты. Әртүрлі нәрселер, пандемия болды. Соның барлығы да бір не сияқты. Енді мына сұраққа көшсек, жалпы әуесқой бокста иә, мысалы бір кезінде мысалы ең мықты әуесқой бокстағы боксшы деп Ломаченконы айтатынбыз. Қазіргі таңда осы әуесқой бокста жүрген әлемде ең мықты бір өзіндік стилі бар, ешкім ұқсамайды, кім деп айта аласың? Өзге ұлт болса да бәрі. Мен ойлаймын, кубалық боксшы деп 63-те өнер көрсеткен әлем чемпионы болған сол жігіт қазіргі сәтте әуесқойда өте танымал жұлдыз, бірақ қазіргі сәтте ол да кәсіпқойға ауысты деп естідім. Жақын арада Кубадан қашып, қателеспесем, Америкаға келді ғой деймін, қателеспесем. Қазір кәсіпқойға ауысып жатыр ол жігіт. Иә, өте мықты боксшы. Өзің қандай танымал боксшылармен шықтың әуесқой бокста? Бір қазір есімі жарық жұлдыз болып жүрген бар ма ондай боксшылар? Қазір нақты айта алмаймын. Негізі былай қарасаңыз, Америкада жұлдыз болып жүрген көп кәсіпқой боксшылар әуесқойда жүрді, бірақ олар қатты танымал болмады көбісі. Тек қана бірең сараңдары, себебі көп кәсіпқой боксшылар ертерек кетеді екен да кәсіпқой боксқа. Ал былай мен бокстасқан жігіттердің көбісі өзім жас болғаннан кейін ба, олар үлкен болғаннан кейін ба, көбісі карьераларын аяқтап қазіргі сәтте бокстаспайды. Андрей Замковой болсын, жаңағындай Даниярлармен, серіктермен боксқан көп жігіттер қазіргі сәтте солармен мен де бокстасып шыққан болатын. Иә. Шахранмен әлі алатын есептерің бар? Әлі де бар. Әлі де тағдыр жолымызды қосады деген үміттемін. Сол салмақтасыңдар ма сендер? Бір салмақтамыз қазір. Кәсіпқойда иә. Жақында 63-тен 66-ға. Енді кез келген боксшыдан сұрайды ғой, өзің Канелоны да білесің, Головкин өзің жерлесің. Енді ол бір жауыр болып кеткен сұрақ қой. Сонда да енді мысалы өз ойың жақтаспай, қазақстандық деп немесе. Канело енді өзің кездестің, Головкинді де білесің. Үшінші бой қазір мысалы 40-қа келген Головкиннің қауқарлығы қанша?
немесе өткөндө Биволга жеңилди, Канело ол да бир онун бир төмөн сыргаганын билдиретин чыгар кичине болсо да. Тургуда сол бир турганы. Не күтөмүз жалпы 17-42-тен? Өз басым Ген атат деп ойлойм. Себеби бокс болгондон кийин болжоп айта албайсың ким ататын накты. Бирок ошол жолу иштей бир сенім бар Ген атат дегенине. Накты Мақты бір алла біледі ғой, бірақ дегенмен өз басым Геннадий Геннадьевичқа жанкүйер боламын, сол жеңеді деп сенем. Оған қоса қазір сәтте пресс-конференцияларын қалай қарап жатырмын Геннадий мен Канелоның. Геннадий ашулы сияқты қазіргі сәтте. Енді мынандай бір сұрақ. Енді бокста бәрің мені былай айтқан кезде енді мықтысыңдар ғой, енді бәрің әйтеуір күрсі жұдырық бір жерде бір тіресіп қалсаңдар бір соққымен енді құлатып ұйықтатасыңдар мысалы. Бәрің бірақ енді тәрбиелісіңдер, жақсы нетесіңдер, өздеріңді жақсы ұстайсыңдар. Бірақ бір араларында бұзық бар ма осы бокста? Бір болады ғой. Бәрің енді былай бірімен шықсаң, күштерің жетеді, бірақ ішінде бір дерзкий жігіттер болады ғой, мысалы бір. Төбелесте жеңіп жібере, жеңіп кететін боксқа емес, былай төбелесте мысалы. Мысалы Ермек Серіков марқұмды айтатын, бір дерзкий жігіт болған екен деген сияқты, мысалы іште жүріп те боксшылармен етіп тіресіп. Сондай кім бізде сборныйда бар ма, болды ма сондай? Қызығушымыз ғой. Негізі қабағын шытқан кезде бәрің бүйтіп соның қабағына қарайтын деген сияқты. Негізі ондай көшеде төбелесіп қалған жігіттер жоқ. Ұлттық құрама туралы айтып жатырмын да қазір сәтте. Ондай жігіттер жоқ деп ойлаймын, өз басым сенемін соған. Бәріміз оқу жаттығу жиындарына жиналған кезде бір үйдің баласы болғаннан кейін бір бірімізбен андай тіресіп ондай болмайды. Ал көшеде біреумен тіресуге уақыт жоқ деп ойлаймын мен. Өйткені сбор да сбор, жарыс та жарыс. Бәрің сабырлысыңдар, бірақ енді ішінде бір атаман сияқты бір болады ғой, бір өзі бір ішіндегі бір. Ондайды бөліп жара айта алмаймын негізі. Әркімнің өзінің бір деңгейі бар ғой ашуының, дұрыс па? Сондықтан жігіттерді ашу үстінде көрмеппін әлі. Бәрі дінде ма? Ә? Бәрі дінде ма? Жоқ, қателеспем, бір 80% шығар. Енді қазір бізде жаңа толқын өсіп келе жатыр, жақсы жақсы боксшылар шығып жатыр, тәуір жастар көп, егіздер бар құрамада. Өткендегі әлем чемпионатында керісінше біз ана жоғары салмақта алып жатқы 69 75 81 91 плюс 91 деген сияқты, осы жол керісінше ең жеңіл салмақтардан 4 финалист болды. Жалпы енді алдағы уақытта қай салмақты, мысалы өзің бір болжам айтуға болмайды, бірақ қазір 7 ақ салмақ болып қалды, әр салмақта 3-4 боксшыдан. Сенің өзің бір символикалық құрамың қайсы? Тағы да енді қиын сұрақ қой, бірақ символикалық құрам жасашы өзің бір жетіні. Ол бір спорттағы бар нәрсе ғой, мысалы футболда да жасайды. Иә. Бар салмақтарға ма қазіргі сәтте? 71. Себебі 80-ге мен кішкентай болғам. Жоқ, төменнен бастайсың. Жоқ, өзің емес. Әр салмақтан қазір бізде олимпиадаға қазір осы сәтте болса олимпиада бір тура ертең бір айдан кейін. 7 салмақта кім бару керек дәл қазір? Қызық болсын енді. Иә, иә, түсініп отырмын. Ашық болады да, иә. Ананың көңілі тиіп кетеді, мына көңілі тиіп кетеді деген керек емес. 48 жоқ, өзіңіз білесіз. 51-де Сәкен Бибосынов деп ойлаймын. 54 жоқ, өкінішке орай, бірақ Махмұд өте мықты боксшы, Сабырхан Махмұд. 57-де Серік Теміржанов деп ойлаймын. 60 килограмм жоқ. 63-де белгісіз, 63-де қазір нақты лидер жоқ. Себебі бір жарыста біреу чемпион болады, екінші жарыста екінші чемпион болады. Жастар өсіп келе жатыр. 63-ді айта алмаймын. Ешкімді ренжітіп алмаймын. Кімді 63-ке көтерейік мүмкін біреуді? Көтеретін ешкім жоқ па? Жоқ, оны аға алып келіп өзі шешер, оған араласа алмаймын. 71 туралы айтпай ақ қояйын. 80-де Оралбай Нұрбек бар, өте жақсы. Оралбай барған дұрыс па әлде біреуі өзі сол? Ол жағын мен шешпеймін ғой, мен өз пікірімді айтып отырмын. Менің пікірім Оралбай Нұрбек пен Оралбай Айбек барса әрине бару керек. Мен өте қуатты қуанамын, бауырларым ғой, жақын бауырларым. Ал ауыр салмаққа келетін болсақ, бұл жерде нақты лидер болмаған соң Қамшыбек қайтадан келіп әлі де баратын сияқты олимпиада ойындарына. Яғни сен оралу мүмкінсің әлі де, нүкте қойған жоқсың әуесқойға бұйырса. Ол жағы тек қана менімен байланысты емес негізі, ол жағы промоушеннан байланысты және де бокс федерациясынан байланысты. Екі жақ келісіп жатса мен қуана-қуана келемін. Қазір бірге жүрген боксшылар Бек Нұрмағанбет, Аманқұл Абылқұл, иә? Аманқұл Абылқан. Бірге жүрсіңдер, бірге бәр жерде. Ол бір жақсы ғой өздеріңе бір. Тез-тез үйренуге сыртта жүрген кезде. Иә.
Әлде керісінше жалғыз жүрген дұрыс па? Мындай айта кететін зат бар. Америкаға барғаннан кейін жаңағындай залға кіргенде адамдар бір-бірлеп кіреді. Екеу болуы мүмкін мысалы. Бапкер мен біз барған кезде 10 шақты болып шұбырып барамыз ана жерге. Командалық әсер болады, командалық дух сезіледі де сол жерде. Рух кәдімгідей негізі жақсы деп ойлаймын. Осылай бір команда болып жүрген көпті жау ала алмайды дейді ғой сол сияқты. Сол себепті осылай әрі қарай жүре берсек өте жақсы болар еді деп ойлаймын өз басым. Енді өзің бір жоспарларың бар ма? Мынадан есептесуім керек, мынаумен шығуым керек, бұйырса мынаны құлатуым керек деген. Жоқ, ешкімге зұпыстап жүрген жоқ. Иә, ешкімге нетіп жүрген жоқпын, мынандай ашуымды қысып немесе басқа да нәрселер жоқ. Алдыдағы жоспарым бар, алдыдағы мақсатым бар, арманым бар. Соларға жету, күнде өз өзіммен жарыс. Сол ең бастысы мақсатыма жету. Бұйырса міндетті түрде маңдайымызға жазылғанды аламыз. Қазір мына не ғой, Сүлеймен ғой, сенің. Сүлеймен жайлы айтақшы, сол Сүлеймен. Бұл бір шынымен құрылып, атын көп жиі естіп жүрміз. Өте бір жақсы мықты сияқты жаңағы. Қаржыландыру болсын, жақсы боксшыларды тартып жатыр өздеріне. Кім қолдау жасап жатыр ол жерде? Жалпы промоушнның президенті Ибрагим Шияпович деген ағамыз. Агдрашев. Атыраулық өзі. Сол кісі бастаған, өзінің ұлының атына қойған, марқұм Сүлеймен деген ұлының атына қойған осы промоушн. Одан бөлек директорымыз бар. Танат аға деген, Нұршын Танат деген. Сол кісі бұрын бапкер болған, сол боксшыларды қарап жүреді, менеджер ретінде. Одан бөлек жаңағы өзіміздің боксшыларымыз жаңа айтып кеткен Евгений Павлов бар, Данила Семенов бар жаңа айтылмай кеткен, Айдос Ербосынұлы бар, сол осы жігіттер бір командамыз. Өзіме осы командада жүрген, командалық жаңа дух дедім ғой, рух сол өте қатты ұнайды. Негізі алысқа барамыз деген сенімдемін. Сол кісілердің қолдауының арқасында, жігіттердің ынтасы мен жігерінің арқасында былай өзім қарап жүрмін ғой, жігіттердің бәрі алдарында бір арманы бар да, көздерінде от бар бәрінде. Сол себепті өз басым қуаныштымын осы жерде болғаныма, осы командамен бірге жүргеніме. Ана даладағы нелер қанша ұрасың грушаларды? Білмеймін. Былай салып нелерін өлшеп пе едіңдер негізі? Сила аударыларын өздерінде бар ғой былай негізі. Иә, кезінде бір өлшегенбіз осы Алматыда. Қанша шығады мысалы қыз? Академияда. Есімнен түспей тұр нақты қанша ұратынын. Негізі ол көрсеткішке аса сене қоймаймын негізі. Себебі рингте ауру басқа, ана жерде ауру басқа, жаңағы стресс. Рингте боксасып жатқанда стресс болады ғой. Соққы мүлде басқа деп ойлаймын. Өте ауыр деп ойлаймын рингтегі соққы мен осы жай өмірдегі соққы. Кәсіпқойда өзіңе былай ұнайтын жақсы стилі или кімдерді көріп өстің сен? Мен кумирім жоқ негізі спортта. Бокста болсын. Сен енді былай ес білгелі кімдер бокстасып жүрді ол кезде? Кәсіпқой бокста ма? Енді ол кезде бәріне белгілі Майк Тайсон, жаңағыдай Мұхаммед Али. Олар бокстасып жүрген жоқ, бірақ қайталау ғой ол видеолар. Әлемнің жұлдыздары, Рой Джонс жаңағыдай карьерасын аяқтап жатты дегендей, бірақ негізі бұрынғы боксшылар өте қатты ұнайды. Шугар Леонард, Пернел Уитакер, Оскар де ла Хойян бойлары, Майвезер бокстасып жүрді біз бокстасып жүрген кезде. Жаңағыдай осы боксшылардың стильдері жалпы ұнайды маған. Көбінесе билеп жүріп бокстасатын, жаңағыдай жеңіл ойнап, жаңағыдай өздерінің қимыл қозғалыстары өте қызық. Сондай боксшылар ұнайды негізі өзіме. Сол олардың стильдері, өздерінің ұрған соққылары, соларды көп қараймын негізі. Сен қабақ жарыла береді дейді біреулер. Иә? Бойға шыққан күн жарыла ма, не болады? Адам фактор ғой. Сол кезде жарыла ма, или ол өз бір қабақ жұқа дей ма, дейді қашан? Жоқ, енді қабақ жұқа немесе терісі жаман дегендерге сене қоймаймын. Баспен кіретінмін да, өзімнің қателіктерім болатын. Өзім артқа қолмен ұрған кезде алдыға қарай еңкейіп ұрып жаңағындай сондай бір екі моменттер болды. Оны аға бапкерлермен жаңағындай жай жайдан шешіп, қазіргі сәтте қатты ондай қателіктер жоқ деп ойлаймын. Қабақ жарылу жағынан.
ептеп үйрөндүм. Жанагындай әуесқой бокста жана жастар арасынан ерсектерге ауысқан кезде кішкене қиын болғаннан кейін ба, кішкене стилім өзгерді да, жанагындай алдыға қарай төбелесіп дегендей алдыға қарай баспен ұмтылу деген көп болып кетті. Қазір сәтте бірақ жай-жайдан алып жатырмыз оны. Былай қарай туралпетіне қарасақ, бір еттерің өсіп, бұлшықтарың дамып жатқан сияқты бір несі. Мүлде бөлек. Бір кәсіпқойдың несі ма бұл елде? Мысалы салмақ былай қарасаң, сен қазір бір 66-ға ұқсамайсың, 80 секілді да бір. Жоқ, қазір таза салмақ 75. Негізі таза салмақ 75 болып тұр, әлі. Әуесқойда да жүргенде сондай болып жүретінбіз негізі жалпы. Бірақ қазіргі сәтте өзіміздің физикалық тұрғымызға көп көңіл бөліп жатырмыз да. Мүмкін сол әсер етіп тұрған болар деп ойлаймын. Ет қосқансыңдар да, қарасын. Дұрыс. Басқа не істейсіңдер? Бос уақытта не істейсіңдер? Неге әуестенесің? Не қызық жалпы саған? Осы бокстан бөлек. Бокстан бөлек көбінесе көп уақытымызды өз басым отбасыммен өткізген жақсы көремін. Әке шешеммен, өзімнің отбасыммен, бала шағаммен, одан бөлек кітап оқып, жаңағындай соңғы кездері жаңағындай табиғатқа шығуға көп әуестеніп жүрмін. Және де бүкіл боксшылардың істейтін нәрсесі шығар, футбол, үстел теннисі, шахматқа қызығып жүрмін осы соңғы кездері, жақын достарымды тартып. Осы андай хоббиге жалпы олай айтқан кезде қатты уақыт жоқ. Аккаунт не болып кетті, аккаунт инстаграмда? Өкінішке орай иә, жаңағыдай жойылып қалды аккаунт, жаңасын аштық. Не қызық болды ол аккаунт деймін да? Белгісіз. Белгісіз. Жаңасын аштық, енді соны жай-жайдан жүргізіп енді алла қаласа дамыту керек әрі қарай. Міне тура сол күні теремді шықпайды, теремді шықпайды сонымен. Не де болса бір или дұрыс теріп жатқан жоқ шығар деп ойладым да, сосын кімге кірдім жаңағы Аманқұлға кіремін ғой. Соның бір суреттерінен көремін, может сен белгілеген, мен бұрыс дұрыс терімей жатқан шығармын деп кірсем, ол салып қойыпты ғой тура сторисін сол кезде. Подписывайтесь деп тура 15 минут бұрын салыпты еще, тура түскенмін ғой. Сөйтіп кірсем қанша бір 80 подписчик болып тұрды ғой, соны подписаться етіп қайтадан. Біраз енді архив кетіп қалыпты енді қобалып. Қайтадан келетін шығар енді восстановленияға. Көреміз енді, қазіргі заманға сай негізі жүргізу керек болып тұр. Жалпы өзім қатты негізі оны қолдай қоймаймын. Көп уақыт алады, өте көп уақыт алады, одан бөлек көп энергия алады. Жарысқа барған кезде, әуесқой бокста жарысқа барған кезде көбінесе өзімнің ұялы телефоннан жойып тастауға тырысатынмын. Инстаграм болсын, немесе WhatsApp болсын, номер ауыстырып тастауға, себебі көп адамдар жазады, керек емес энергия дегендей жаңағындай. Сол себепті өзім қатты қолдай қоймаймын ол нәрсені. Сендердің аккаунтқа кірген кезде бір кісінің аты жазылып тұрады. Ол кім? Не жүргізеді сенен? Әлеуметтік желілерін жүргізе ма? Иә, ол жаңағындай осы біздің промоушеннің, Сүлейман промоушеннің менеджері. Сол кісінің номері тұрады. Посттарға жауап бере ма, әлде неге жауап береді? Жоқ, қазіргі сәтте әзірге жоқ. Болашақта мүмкін. Мысалы, сұхбат беру үшін кімнен рұқсат сұрайсыңдар? Сұхбат беру үшін промоушеннан рұқсат сұраймыз, сол кісі арқылы. Сол кісіге хабарласу керек, иә? Өйткені енді танымал боксшыларды қарасақ, бәрінде сондай бір қасында ер жүретін, сондай әлеуметтік желілеріне жауапты адам бар. Сендердің енді барлықтарында сол бір кісінің аты тұрады. Иә, иә. Бәрің енді жалпы неге кіргеннен кейін ғой промоушен. Кәсіпқой бокста әлем чемпиондары шығып жатыр. Көп күттік. Кімдер жақындады? Өткенде Данияр Елеусінов те бір белдікті алды, әйтеуір 5-ші белдік болса да. Жәнібек те алып жатыр деген сияқты. Алдағы уақытта кім жақын сондай белдік алуға бізде? Кәсіпқойда бар ма ұшып келе жатқан? Жәнібек пен Даниярдан бөлек па? Иә, жақында осы міне деп. Батыр енді соған жақындап келе жатыр еді, кішкене жол болмай қалды. Одан бөлек кім болды? Головкиннің жанында жүрген жігітте болды мүмкін, Ахметовте, Али Ахметовте. Енді алдағы уақытта осы жігіт тез барады, белдік алады деген сияқты бір. Қазіргі сәтте Қамшыбек өте жақын тұр. Қоңқабаев Қамшыбек өте жақын тұр. Ода белдік бар, бірақ әлі толыққанды әлем чемпионы деген белдік емес. Және де Мейірім Нұрсұлтанов деп ойлаймын. Екеуі де өте мықты боксшылар. Әсіресе Мейірім Нұрсұлтановтың стилі өте керемет. Американы көрген жігіт, стилі өте қатты ұнайды маған. Кезінде Астана Арланстар сапында боксасқан жігітіміз. Ұлттық құрамада бірге болған. Сол жігіт өте жақын деп ойлаймын. Атойлай беріңдер енді алдағы жекпе жектеріңе сәттілік.
әуесқойға келіп жатсаң, жолыңа ешкім тосқауыл қоймасын. Жанкүйерлер саған әлі де сенеді. Ергезек үшке дейін, бәлкім қайтадан барқап, медаль алып жатсаң, қуанамыз тек. Екі жақта да шаба бер, дегін сау болып, сол биіктерді бағындыра берен. Жақсы бастадың ғой, жасөспірімнен бастадың. Ондай жасөспірімдер жолында сенің өткен жетістіктерің секілді жетістік ешкімде жоқ. Енді сол жетістіктерің ары қарай жалғасын таба берсін. Рахмет көп-көп. Алла разы болсын. Көп рахмет сіздерге. Енді жалпы әр қиындықтан кейін бір жеңілдік бар ғой. Осы 2020-дан бастап осы жылға дейін көп қиындықтар өтті бастан. Біреу білер, біреу білмес. Енді тағдырдың бұйырғанына қарамастан, жазғанына қарамастан ары қарай алдыға қарай келе жатырмыз. Жанкүйерлерге көп алғысымды айтқым келеді. Негізі жанкүйерлердің жалпы адамдардың ниеттері көп нәрсеге өзінің септігін тигізеді ғой. Көп адамдар сен чемпион болсын деп қалап тұрса, сол қалау орындалатынына өз басым көзім жетті. Сол себепті жанкүйерлерге алғысымды білдіргім келеді. Қандай жағдай болмасын, әрқашан да қолдау көрсетіп, ұтыласың ба, ұтыласың ба, әрқашан жанынан табылатын адамдар бар да. Еш қарамай жеңгеніне, жеңілгеніне боксын фанаты өте қатты қолдаймын сондай адамдарды, құрметтеймін. Сол кісілерге алғысым шексіз, көп рахмет. Алла қаласа алдыда сіздерді жарқын жеңістермен қуантуға бар күш-жігерімізді саламыз. Сіздерге де көп-көп рахмет. Осында керемет кеште Алматыда жақсы бір интервью болғанына. Біз бір сұрақты ұмытып кеттік. Дикий арман қанша берді? Кімге? Саған. Жеген кезде. Жоқ, мен ол кісіден ақша алған жоқпын. Ол кезде сол әлем чемпионатында. Иә, бәріне берген кезде. Бәріне берген жоқ ол кісі. Ол кісі тек қана орынға іліге алмай қалған жігіттерге берді. А, иә, иә, иә. Енді есім түсті. Айып етпеңдер. А, жоқ, жоқ. Алды деп жүрсің ғой. Жақсы рахмет. Жақсы, аман болсын.